армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар студияда ақпараттар легімен Гаухар Мұса. Бүгінен бастап кассаларда теміржол билеттері сатылымға шықты. Демек, бірінші маусымнан бастап ел шығатынастары поездары жүре бастайды. Осыған орай теміржол жолаушылары үшін санитарлық талап ережелер жарияланды. Жолаушылар міндетті түрде бетперде кию керек, ал жол серіктер бетпердемен қоса медициналық қолғап киіп қызмет көрсетеді. Әдетте қайнаған қатынас пен тынымсыз тіршіліктің ордасы болып тұратын ел вокзалдары екі айға жуық бос тұрды. Қазір вокзалдар жолаушыларды қабылдауға дайындалып жатыр. Себебі мамырдың 15-нен бастап теміржол кассалары іске қосылды. Бірінші маусымнан елімізде 54 бағытта, 10-ші маусымнан тағы 10 бағытта пойыз қатынастары жанданады. Вход в здание вокзала. Вокзал ғимаратына тек билеті бар жолаушылар кіргізіледі. Вокзалдың қауіпсіздік қызметі кіреберісте барлық адамның дене қызуын тексереді. Пойыз бригадалары қызметкерлері жүру алдында дене температурасын өлшей отырып медициналық тексеруден өтеді. Вокзалға шығарып салушы жолдастар да кіргізілмейді. Жолаушылар пойызға отырғанда және түскенде қашықтық сақтауы тиіс. Оларға вагондар арасында жүруге және бейберекет купеден шығуына тыйым салынады. Вагондар бастапқы бекеттерде дезинфекцияланып отырады. Бірінші маусымға дейін вагондардағы желдеткіш жүйелеріне тексеріс жүргізіледі. Желдеткіш жүйесі жоқ пойыздар жолға шығарылмайды. Пойыздарда дезинфекциялық режимді күшейту маңызды талаптардың бірі болады. Мұнымен қоса пойыз бригадалары қызметкерлер маскамен жүруі керек. Вагондар арасында жолаушылардың қозғалысына шектеу енгізіледі. Жолаушыларды орналастыру стандартты тәртіпте іске асырылады. Және олар өздерімен бірге қажетті тамағын алып жүре алады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұрсұлтан. 5-10-20 жаңа тұрғын үй бағдарламасының негізгі шарттары белгілі болды. Нұрлы жер бағдарламасы негізіндегі пилоттық жобаға қазірдің өзінде қызығушылық танытатындар көп. Тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшылары мен қала тұрғындары атаулы жобаның тиімділігі туралы Жетісу медиа алаңында өткен онлайн брифингте сала мамандарының айтқан кеңестерін тыңдады. 5-10-20-ға қызығушылық танытқандардың бірі Күлдария Қуатбекова, 16 жылдан бері тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшысы. Осы уақытқа дейін жинаған қаржысымен атаулы банк арқылы үй алған, енді баласына пәтер алуға ниетті. Сондықтан арнайы орталыққа келіп, жаңа тұрғын үй жобасы бойынша кеңес алды. Қазір мына 5-10-20 деген бағдарламаны естіп, содан кеңес алуға келгем. Балама соны түсіндіріп жеткізейін деп, өзінің депозит шоты бар, сон жинаватыр, сол осы бағдарламаны ыңғайлы болса, сон менен арғарай үй алғанға. Жақында үйленем дейді, сол семья болса, баспана болса деген мәселе ғой. Бұл мемлекеттік бағдарлама баспанаға мұқтаж жандар үшін үлкен мүмкіндік болмақ. Ол үшін міндетті түрде жергілікті атқарушы органда үй кезегінде тұруыңыз қажет. Яғни жеке пәтері барлар қатыса алмайды. Сондай-ақ тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде депозиті сәйкесінше пәтер құнының 10% көлемінде жинағы болуы шарт. 5-10-20 бағдарламасы аясында бағдарламаны іске асыру бойынша іс-шараларды жүреге асуға бастады. Осы бағдарламада қарастырылатын бастапқы жарнасы 10%, жылдық пайызды 5%, 20 жылға дейінгі тұрғын үй жағдайларын жақсарту қарастырылған. Осы бағдарлама қатысам деген азаматтарға бүгіннен бастап тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен шот ашып және оны толықтыруы алуға мүмкіншілік бар азаматтарда. Пилоттық жоба аясында салынатын үйлердің құны мен бір шаршы метрінің бағасы белгіленді. Елдің әр аймағында пәтерді бағалау көрсеткіші түрліше. Мәселен, бас қала Нұрсұлтанда бір шаршы метр 220 мың теңге болса, Алматыда 240 мың шамасында. Ал Алматы облысы орталығында шаршы метрі 160 мың теңгеге бағаланады. Пәтер құны 12 миллион теңгеден аспайды. Қазір үй алам деген азаматтардың сұрап білгісі келетіні көп. Сондықтан атаулы банк кеңесшілерінің жұмысы қызу. Екіш күмін болса да, 5-10-20 деген бағдарламаның шыққанына өте тұрғындарға тез таратылып, біздің Жылстрой банкының Инстаграм парақшалар арқылы, Фейсбуктар арқылы өте көп таралғандықтан, сұранушыларда өте көп болып жатыр. Құлақтанған адамдар көп, райондардан өте көп жете алмай жатқандықтан, мына постблоктардан өте алмай жатса да, телефонға бірде-бір тыным жоқ деп айтса болады. Барлықтарының білетін, тек қана білгілері келгені, осы бағдарламамен қалай үй алуға болады. Ол үшін қанша уақыт жинақтау керек.
Алматы облысында тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің 10 кеңес беру орталығы бар. Үшеуі облыс орталығында, қалғаны аудандарда. 90-нан аса кеңесші әр тұрғынның сауалына толыққанды жауап береді. Тіпті қазір бұл мекемеде 20 сәуірден бері видео банкинг қызметі де бар. Яғни тұрғындар кеңсеге бармай-ақ үйде отырып онлайн депозит аша алады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жасұлан Шынгенже, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолу жасасақ, бүгінде әлемде 4,5 миллионнан астам адам коронавирус жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметінше, індеттен 300 мыңнан аса адам қайтыс болды. Дәрігерлер 1 миллион 800 мыңға жуық науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада. Ақш ғалымдары мысықтардың бір-біріне коронавирус жұқтыратынын анықтады. Зертханалық тәжірибе кезінде індет жұқтырған үй жануарлары сау мысықтарға COVID-19 жұқтыратыны белгілі болды. Олар тіпті вирус инфекцияның белгілерін көрсетпеуі де мүмкін. Зерттеушілердің пікірінше, бұл тәжірибенің нәтижесі вирустың үй жануарларынан адамға жұғу ықтималдығын қайта зерттеу қажет екенін дәлелдейді. Қазіргі уақытта қауіпті індеттің мысықтан адамға берілу туралы ешқандай дәлел жоқ, бірақ адамдардан жануарларға жұғу жағдайлары тіркелген. Филиппинде кеңетек жайған коронавирус мәселесі азда, енді табиғат апаты жығылғанға жұдырық болды. Елдің шығыс жағалауында фон тропикал дауылы ойран салды. Құтқарушылар қауіпті аймақтарда мыңдаған халықты эвакуациялауға кірісті. Мамандардың айтуынша, дүлей дауылдың екпіні қарқын алып барады. Әзірге табиғаттың тосын мінезінен адам шығыны жоқ. Ал дәрігерлер уақытша баспанаға көшірілгендердің арасында індет таралу қаупі жоғары деп дабыл қағып отыр. Калифорнияда жыл басынан бері орман өрті қайта көбейді. Орманды алқаптардың жануы өткен жылмен салыстырғанда 60% артқан. Аймақ басшысының айтуынша, бұл негізінен күннің ыстық әрі жаунсыз болуынан туындауда. Коронавирусқа байланысты жағдай тіпті нашарлай түспек. Себебі індетпен күреске штаб бюджетінің едәуір бөлігі жұмсалған. Еске сала кетейік, былтыр қазан айында Калифорнияда ірі орман өрттері тіркеліп, мыңдаған адам эвакуацияланды. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қауіптің алдын алған Абзал Панфилов ауданда тілсіз жау мен қауіптің деттен сақтану шаралары күшейтілген режимде. Төтенше жағдайлар бөлімінің мамандары елді мекендерді аралап, халықты ақпараттандырып жүр. Сақтансаң сақтайды. Сала мамандары дауыс ұлғайтқыш арқылы өрт қауіпсіздігі мен коронавирус инфекциясының алдын алу ережелерін хабарлауда. Мұндай шара адам көп жиналатын жерде күнделікті ұйымдастырылады. Қызметкерлер әрі ауылдағы мешіт, орталық базар, автобекеттегі дауыс ұлғайтқышты қолданып, тұрғындарды құлақтандырып жатыр. Ауларлау барысы тоқтатылуына байланысты өрт қауіпсіздігі тақырыптарында дәрістер адамдар көп шоғырланатын базарларда автокөлік дауыс ұлғайтқыш құралы арқылы жүргізіледі. Тұрғындардан сұрайтынымыз үйдегі өрт қауіпсіздік ережесін қатаң сақтауын және баланың сіріңкемен ойнатпайтындығын және қазіргі таңда күн жылуына байланысты қураған шөпті жақпауын сұраймыз. Аудан аумағында 60556 гектар орман қоры бар. Орманды өрттен қорғау мақсатында бөлімдегілер Жаркент орман шаруашылығы мемлекеттік мекемесі полиция бөлімі қызметкерлерімен рейд өткізді. Онда орман пайдаланушылары мен демалушыларға жасыл алқап ішіндегі қауіпсіздік ережелері түсіндірілді. Сонымен қатар көк алқапты қызыл жалыннан сақтау үшін арнайы минералдандырылған жолақтар тексерілді. Жаркент орман шаруашылығы қызметкерлерімен 180 шақырым жерді айдау жұмыстары жүргізілді. Бұл жұмыстар орман шаруашылығын, орман қорының өрттен сақтау үшін тұрады, жыл сайын жасалып тұрады. Биылғы жылы сонымен қатар Жаркент орман шаруашылығы 18 шақырым қосымша жер айдау жұмыстарын жүргізді. Бұл жұмыстарды жүргізу тек қана Жаркент орман шаруашылығына ғана қажетті жұмыстар емес, сонымен қатар темір жол, автожол, шаруа қожалықтар жүргізу қажет. Жалпы Панфилов өңірінде жыл басынан 24 өрт оқиғасы тіркеліп, 20 миллион теңгеге жуық материалдық шығын келген. Сол себепті де саладағылар тілсіз жаудың алдын алу бойынша әлеуметтік желілерде 21 сабақ өткізіп, 570 адамды қамтыған. Алмат Хамид, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан.
Әзірге айтар ақпаратымыз осындай, 20-30-да қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.